жатсың, а? Машина. А, ой, үйінде де қойым ғой машинемде. А, мен машина. Нұрбек қазақ қайда? Ай, аяғым, ай, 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 ауырып тұр ғой. Неге ортасын ауыртырып алдың және? Маған бәрібір. Я, үйге апаршы. Менің аяғым Жарайды. ауырып тұр, кеттік үйге апаршы. Е, біздің ауылға. А, келдің бе? Иә. Е, мен машинемді енді өзі бір жер парковкаға қойшы. Жарайды. Мен үйіме кім бұлай парковка жасаған? Қане? Мен ғой. Ай, ұрмасайшы, ей. Қаштым. Сен үйдің жанына парковка жасайын ба? Әпсе парковка жаққа жасаймын. Жарайды. Басым ақ. Укол тығамыз. Қаштым. Давай. Не? Не болды? Не? Ай, ой, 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 көтердім ау, көтердім ау. Не тықты, не? А? Не тықты? Не тықты? Укол. А. Машинаңды парковкаға қойып кет. А, о, о, уколмен жазылып кетті ғой. О, о, ай, о, кішкене ауырады, қатты басым. Окей. Мусорда не бар екен, жаңа не бар десе, Әлібек. Не?